жоспар бойынша жылына 6 мыңға жуық жалдамалы пәтер, оған қосымша 6 мыңға жуық мынау тұрғын үй құрылыс банкісі арқылы жеңілдетілген займмен 19-21 жылдардағы берілетін үйлер. Жалпы осы 7 жылдың ішінде ең кем дегенде 40 мыңға жуық жалдамалы пәтер берілу керек. Оған қосымша 3 жылдың ішінде жаңағы жинақ құрылыс банкісі арқылы жеңілдетілген займмен ең кем дегенде 18 мың пәтер берілу керек. Жалпы осының барлығын есептеген кезде осы мерзімде 54 мыңға жуық пәтер берілу керек. Оның 12 мыңы осы биылғы жылда берілу керек. Енді ең негізгі мәселелердің біреуі осы тұрғын үй мәселесін шешуде кәсіпорындарды, кәсіпкерлерді тарту.